Эфирде жаңалықтар біз жалғастырамыз. Жетімдерге жүйе болар ақпарат жеткілікті түрде жеткізілмейді. Салдарынан қамқорсыз қалғандар мемлекеттен берілетін жеңілдіктерден қағылуда. Осыны ескерген мамандар күшейтілген талапты өзгерткен. Енді жетімдердің тұрғын үй кезегіне тұру үшін ұзақ жыл бойы қала тіркеуінде болуы шарт емес. Үй алуға толық құқығы бар екенін жақында біліп, құжат жинаумен жүгіріп жүрген жетімнің бірі Элеонора. Балалар үйінде тәрбиеленген бойжеткеннің бұған дейін жеңілдікпен үй алуға үміті болмаған. 29 жасқа толуынан небәрі 4 ай ғана қалса да, болашақта баспаналы болуға мүмкіндігі мол болып шықты. Ну я сейчас вот вопросы прописка решаю в течение буквально может дней 3-4, она мне надеюсь будет. Халыққа қызмет көрсету орталықтарынан да мардымды жауап ала алмаған ол бүгін департамент басшысынан кеңес алды. Білгені тұрғын үй кезегіне тұру үшін бұрынғыдай ұзақ жыл қалада тіркеуде болуы шарт емес. Элеонора әлі 29-ға толған жоқ. Кезекке тұруға мүмкіншілігі бар. Енді оған бірінші орында тіркеуге тұру керек. Тіркеуге тұрғаннан кейін сол район арқылы соңғы құжаттарын өткізіп, құжаттар бізге келеді. Кегеннен кейін біз комиссия арқылы кезекке қоямыз, кезекке тұрғанда 3-4 жылдай күтеді өз пәтерін. Бірақ ол пәтерін жекешелендіруге болады. Ол коммуналдық жалға беретін пәтер басында ай сайын 4,5 мың теңгедей төлеп тұрады. Новикова сияқты өз құқын тиімді пайдалана алмай жүрген жетімдер жеткілікті. Оларға пәтер беру жайлы заңның шыққанына 20 жылдан асса да, ол туралы балалар үйінің жетекшілері не тиісті мекемелер арнайы құлағдар етпейді. Бүгінгі кейіпкер де тек телеарнаға хабарласу арқылы үмітін оятты. Ходила в зоны Алматы и Астану. Мен Астана және Алматыдағы халыққа қызмет көрсету орталығына бардым. Маған ондағылар жай ғана сіз пәтер алу санатына жатпайсыз деді. Міне жақында сіздердің телеарнаны көріп отырсам, әлі де тұрғын үй кезегіне тұруға болады деді. Редакцияға сосын сіздер арқылы департаментке келсем, расымен үй алуға құқығым бар екен. Тек тіркеуімді шешсем болғаны. Тек биылдың өзінде Алматыдағы балалар үйінен шыққан 50 жетімге пәтер берілді. Баспанаға мұқтаж тағы 450 адам кезекте тұр. Жалпы 2014 жылы бірінші және екінші топтағы мүгедек, ауған ардагер сынды адамдарға 260 пәтер жеңілдетілген бағдарламамен берілген. Әмір Болат Құсайынұлы, Талап Сағынбаев, Алматы телеарнасы.